Ақмола облысында бірнеше елді мекен электр энергиясының жоқтығынан қиындық көріп отыр. Зеренді ауданының Приречное және Павловка ауылдарында жарық жиі сөнеді. Тұрғындардың электр энергиясын жеткізуші компания алдында қарызы болмаса да жағдай осы. Жергілікті билік мәселенің төркінін электр сымдарының ескіруімен түсіндіріп отыр. Елді мекеннің жарықсыз қалуы қалыпты жағдайға айналған. Тұрғындар электр энергиясы үшін ақшаны уақытылы төлегенімен тиісті қызметті ала алмай отыр. Қанша шағымданса да нәтиже жоқ. Бір айдан бері біз светсіз отырмыз. Үш күнде свет болмай қалады. Электр шақырсақ ақша төле дейді. Ана жолы бір қатты замыканың кебелердің техникалары жанып кетті. Вот жағдай сол, светсіз отырмыз. Ана провадалар бай салбырап тұр ғой. Қатты жел болғанда бір-бірінен тигенде тағы да от шығады, бірін жақырып. Жарық бірнеше күнге сөніп қалатын жағдайлар жиілеп кеткен. Ауылдағы су жүйесі электр энергиясына байланысты. Әсіресе азық түлік бөлініп, жергілікті кәсіпкерлердің ісіне тұсау болды. У меня потекли морозилки, потекли холодильники. Менің дүкенім бар, тоңазытқышта сақталатын азық түлік бөлініп кетеді. Мұндай жайттер бірнеше рет болды. Сондықтан амал жоқ, арнайы автономды құрылғы сатып алдым. Жарықтың сөніп қала беруінің бірақ себебі бар. Сымдардың, тораптардың әбден тозығы жеткен. Мы постоянно, как чуть ветер, нет погоды, сидим без света. Электр энергиясы біздің бас ауруымызға айналды. Жел бола қалса, жарықсыз қаламыз. Ауа райы бұзылса, жарық өшеді деген сөз. Ақшамызды төлеп отырмыз ғой. Неге жөндеп бермейді? Кімге барарымызды білмейміз. Зеренді ауданының оңтүстік бөлігіндегі электр желілері Зеренді Групп компаниясына тиесілі. Алайда оны 15 жыл бұрын сот шешімімен Көкшетау энергия мекемесі уақытша қолдануға алады. Сол кезде басталған екі заңды тұлға арасындағы сот процесі әлі жалғасуда. Зеренді Групп басшылығының айтуынша, желілер заңсыз бұғатталған. Ал қазір меншікке қайталу үшін қажетті мамандар да мүмкіндік те жоқ. Кәсіпкер жағдайды осылай түсіндіргенімен сұхбат беруден бас тартты. Қазір тұрғындар электр энергиясы үшін ақшаны Көкшетау энергия серіктестігіне төлейді. Олардың бұл жағдайға қатысты өз уәжі бар. Әрбір елді мекендерде үлкен қосалқы станциялар тұр, 35-10 киловольт деген. Тек соларға дейін ғана жеткізе аламыз. Ары қарай бізде келісім шарт жоқ. Қазіргі алып отқандары халықтың, былайша айтқанда біздің жаңағы халықтың жағдайын ойлағандықтан өшіріп тастасақ, заң аясында қазір мен өшіріп тастауға құқым бар. Ары қарай өткені келісім шарт жоқ. Бірақ ар жағында сол халықтар отырғандықтан светті беріп отырмыз. Осылайша желілерді кім жөндеуі тиіс екені әлі белгісіз. Мәселені шешуге жергілікті әкімдікте қауқарсыз. Себебі электр сымдары мен бағаналар жекенің меншігінде. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.